Сәлеметсіздер ме, студенттер? Менің аты жөнім Жолдымбек Валия Батырханның педагогика кафедрасының аға оқытушысымын. Бүгінгі дәрісінің тақырыбы сыныптан тыс іс-шараларды ұйымдастыру жолдары. Сыныптан тыс іс-шаралары көптеген түрлері бар. Бүгінгі дәрісте сендерді мен конкурс дейтін осындай түрлермен таныстыруға тырысамын. Бүгінгі дәрісінің тақырыбы сыныптан тыс тәрбие жұмыстарын ұйымдастыру жолдары. Дәрістің жоспары, сыныптан тыс тәрбие жұмыстарын ұйымдастыру мақсаты, міндеттері, әдістемесі. Екінші сұрағымыз, сыныптан тыс шараларын талдау жобасы. Төртінші, конкурстың мақсаты, түрлері, өткізу әдістемесі. Осындай сұрақтарды біз бүгін қарастырамыз дәрісте. Сыныптан тыс тәрбие жұмыстарын ұйымдастыру мақсаты, міндеттері және әдістемесі. Ең бірінші анықтамасын берейік. Сыныптан тыс тәрбие жұмысы бұл не? Бұл тәрбиенің жалпы мақсатын орындауға бағытталған, балаға қоғамда өмір сүруге, қажетті әлеуметтік тәжірибені меңгерту және қоғамдық тұрғыдан қабылданған құндылықтар жүйесін қалыптастыру формасы болып саналады. Сыныптан тыс тәрбие жұмысының негізгі мақсаты қандай? Сабақ үстінде жүргізе асылатын тәрбие міндеттерін толықтыру және тереңдету, олардың қабілеттерін неғұрлым толық ашу, белгілі бір нәрсеге қызығушылық пен ынтасын ояту, қоғамдық белсенділіктерін шыңдату, бос уақытын дұрыс ұйымдастыруға бағытталған осындай мақсаты болып саналады. Сыныптан тыс тәрбие жұмысының негізгі міндеттері балада өзіне қатысты, жағымды, қатысты қалыптастыру және оның өз-өзін бағалаудың әділеттігін қамтамасыз ету. Балада ынтымақтастық, ұжымдық өзара әрекет дағдысын қалыптастыру. Балада әр түрлі көркем өнер әрекеттерімен, түрлерімен тікелей танысу арқылы оңдағы қажеттілікті қалыптастыру. Баланың таным қызығушылығын дамыту, мұндай міндетті сабақтан тыс жұмыстарда атқарылады деп санаймыз. Енді сыныптан тыс тәрбие жұмысының қызметі, ең негізгі қызметі білімділік қызметі. Ғылыми білімдер жүйесін және оқу біліктілігі мен дағдысын қалыптастыруды, балалардың белгілі бір мінез қылық дағдысын қалыптастыруды, ұжымдық өмірде қатынас қарым мәдениетін үйрету. Екінші қызметі дамытушылық қызметі болып саналады. Белгілі бір әрекетке байланысты оқушылардың психикалық үдерістердің, оқушылардың жеке дара қабілеттерін дамытуды көздейді. Соған орай баланың жарасын, қабілетін анықтау, білімін, қызығушылығын дамыту мақсат тұтады. Сабақтан тыс тәрбие жұмысының ерекшеліктері. Бірінші ерекшелік деп санаймыз, сыныптан тыс тәрбие жұмысының мазмұнын баланың сезіміне, әсерлеуіне аударуды міндеттейді. Екіншіден, баланың тәжірибелік әрекетін ұйымдастыруды, әр түрлі іскерлік пен дағдысын жетілдіруді көздейді. Жаңа мағлұматтарды іздеу, сабақтан тыс әр түрлі тәрбие жұмыстарын атқаруда өздігімен жұмыс істеу біліктілігін машықтандыру, коммуникатив біліктілік пен дағдысын тәрбиелейді және этикалық норманы сақтай білуге дағдыландырады. Бұл осы сыныптан тыс тәрбие жұмысының ерекшеліктері болып табылады. Сыныптан тыс тәрбие жұмысын ұйымдастыру талаптары. Ең бірінші мақсатын анықтау. Екіншіден, оңдағы қол жеткізген нәтижені алдын ала болжау. Үшіншіден, сыныптан тыс тәрбие жұмысында оптимистік көзқарастарды болу қажет. Сыныптан тыс өткізетін шараларды талдау жобасы. Қазіргі кезде бірнеше түрлері бар. Жиі кездесетін талдау жобасы осы келесі алгоритммен өткізуге болады. Ең бірінші белгілейтін мерзімі, сыныбы, шараның түрі. Екіншіден,
тақырыбының мақсаты, шаралын талдау себебі, үшіншіден дайындық әдістемесі. Бұнда қарастырамыз жоспары, оқушылардың материалдарды жинақтау және жоспарлауға қатысу, шараны дайындауға белсенділердің ролі, басшылық жасау мен бақылау істері, дайындықтардың қиындықтары, төртіншіден талдау керек не? Шараның мазмұнын, өткізетін қызықты эмоционалды материалдардың болуы, түсініктілігі, негізгі тәрбиелік міндеттерге мақсаттың сәйкес келуі, бесінші бағыты өткізу әдістемесі, шараның құрылысы, қолданылған әдістерін, шараның мазмұны мен оқушының жас ерекшеліктеріне сәйкес келуі, оқушылардың белсенділігі, оның жандандыру жолдары, сынып жетекшінің ролі, жабдықтануы. И алтыншы, жалпы түйіндер мен қорытындылар, ұсыныстар жасау. Бұл сыныптан өткізілетін шараны талдау жобасы болып саналады. Енді жиі кездесетін жаңа бір түрі айтып кеттім ғой, сыныптан тыс конкурс. Конкурс дегеніне оқушылардың өз бетінше еңбек ету қабілеттерін арттыруға, шығармашылық пен ізденуге, дағдыларын, ұжым үшін еңбек етуге тәрбиелейтін формасы болып табылады. Конкурстың мақсаты оқушылардың ой-өрісін, тапқырлығын, шеберлігін, қабілетін жетілдіру, шындай түсіну. Енді конкурстың түрлері, барлығы емес, ол жиі кездесетін түрлері: конкурс викторина, конкурс көрме, мәнерлеп оқу конкурсы, фотосурет конкурсы, ән айту, билеу конкурсы, осындай жиі түрлері кездеседі. Енді оқушылардың конкурсқа қатысуы олардың жақсы мінез-құлықтарын қалыптасуына, басталған істі тыңғылықты аяқтап шығуына, ұжымдық іске жауапкершілікпен қарауға септігін тигізеді. Нәтижесінде ойлаған істің сәтті шығуына, оған белсене қатысуға мүмкіндік туғызады. Конкурсты шығармашылық сипатта ұйымдастырып өткізуге, әсіресе оны қызықты, әсерлі, тартымды, әзіл-сықақ араластыра жүргізуге көңіл бөлген жөн. Енді конкурстың өткізу әдістемесі. Ең бірінші, конкурстың түрін анықтау қажет. Жаңа алдында көрсетіп айтып кеттік, қандай түрлері болады. Екіншіден, қатысушыларға шарттар белгілеу. Үшіншіден, кімдерді қатысуы тиіс екендігін жайында алдын ала дайындық жұмыстар жүргізу. Конкурс өткізілетін жайы туралы хабарлама алу. Әділ қазылар алқасын алдын ала тағайындау, залды безендіру, оның ұйымдастырудың үлгісін жасау жұмыстарын атқару и конкурстың жүргізуші адамдар белгілеу. Әсіресе жүргізуші адамдарға көп назар аудару керек. Конкурстың 80% ұнамды өтімді өтуі конкурстың жүргізушісіне байланысты. Осымен менің дәрісім бітті. Алдын аламын қорытынды сұрақтарға өз бетімен дайындалуға сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар.